Шиелі аудандағы тарихи өлкетану мұражайына арналып салынған қосымша ғимарат 2 жылдан бері қаңырап бос тұр. Облыс әкімі аталмыш нысанға арнайы барып, жай күйді көзбен көрді. Мәдени нысанның құрылысы 2020 жылы аяқталған, содан бері өз мақсатында пайдаланылмаған аталмыш ғимаратты мұражай қылып жабықтау үшін мамандар облыстық бюджеттен қосымша 160 миллион теңге қаражат сұрап отыр. Не қажеттілік бар еді, мысалы, ана музей тұр, оны біз ұстап берғай проход жасап атсын, 100 квадрат үстінде жерді. Аняқта Жақаев ауылында музей бар ғой, бұрынғы. Нартайда да музей бар. Қандай қажеттілік бар еді? Бізде басқа мың проблема бар ғой бұдан басқа. Әр елді мекенге кеш айттым мен, көгілдір отын жеткізуіміз керек. Әлі де су бармағанда елді мекендер бар, жол бармаған елді мекендер бар. Бізге де мәдениеттің, спорттың, білімнің дамығаны жақсы. Біз де сол саланың жанашырымыз. Айттым ғой кеше сессияда. Бірақ халыққа ең бірінші керек нәрселер бар ғой. Бүгінде Шиелі ауданында бос тұрған 18 ғимарат бар. Аймақ басшысы оларды тиімді пайдалану үшін арнайы жоспар әзірлеп, жедел жүзеге асырыңдар деді. Ал жаңа ғимарат аудан әкімінің ұсынысымен кітапхана болып жасақталатын болды. Барлық қаражат аудандық бюджет есебінен жүргізіледі. Тиімді тетіктерді табуға 20 күн уақыт берілді. Қысқасы, жұмысты ширату керек. Ал оған аудан әкімі жауапты. Қолда бар дүниемен өз қаражаттарыңмен дайындайтын 20 күн саған уақыт болды. Сіз мынаған онда кітапхананы көшіріңіз. Бірақ мына ыстық болмасын, соның бәрін ойластырыңдар, балдарға ыңғайлы болатын болса, ыстық болса ешкім келмейді оннан. Балдардың жақсы келіп осы жерде кітап оқитын, бір демалатын, шығармашылықпен айналысатын жері болсын.